армысыздар ағайын, қадірлі көрермен. Бүгін сенбі. Сенбі сайын назарларыңызға көзқарас хабарын ұсынатынбыз. Көзқарас бүгінгі сол хабардың жалғасы. Өздеріңізге белгілі, көзқарас хабарында біз көптеген мәселелерін көтеріп жүрміз. Жастар тәрбиесі, тіл төңірегінде өзге де өзекті мәселелер сол хабардың арқауына айналатын. Бүгінгі хабардың қонағы Жарылқасын Әзіретбеков ағамыз, қаланың құрметті азаматы. Қалаға, облысқа, республикаға бір азамат ағамыз, сондықтан ол кісінің бүгінгі қозғайтын екара айтатын әңгімеміз тіл төңірегінде болмақ. Сондықтан тіл төңірегінде айтар ой пікірлер болса, біз келесі хабарды да осы студияның қонағы ретінде сіздерді шақырамыз. Ал енді біз бүгін тіл төңірегінде не айтамыз? Тіл бүгінгі таңда өз деңгейінде жүргізіліп жатыр ма? Мәселе осында болмақ. Ағамыз, студияға қош келдіңіз. Оның бір жағында хабар барысында жаңа айтып кеттім. Ақсақалдар алқасы келіп жатады, көптеген қонақтарымыз болып жатады, апа жеңгелеріміз келеді, өзекті мәселелер қозғайтынбыз. Бүгін енді біз тіл төңірегінде ой бөліссек деген ойдамыз. Сондықтан осы төңіректе не айтар едіңіз? Құрметті түркістандықтар, Түркістан қаласының тұрғындары, біздің қаланы қасиетті қала дейді, елбасымыздың айтуы бойынша рухани астанамыз дейді. Сондықтан біз осы Түркістан қаласында тұрғанымызға, жұмыс істеп жатқанымызға шүкіршілік етуіміз керек, тәубе деуіміз керек. Мына Тұран Түркістан теледидары осы қаладағы бір өте беделді бүкіл қаланың тынысын бәрімізге таныстырып отыратын жақсы теледидардың біреуі. Оның ішінде мына Асан Оспанға үлкен рахмет айтамыз. Әртүрлі тақырыпта осы нәрселерді көрсетіп жатады, әсіресе көзқарас деген хабарды. Сәрсенбінің сәтінде деген хабарларды Түркістан қаласының тұрғындары өте жібермейді, көріп тұрады десем, мен қателеспеймін. Ал енді тіл туралы келетін болсақ, өзі адамзат жаралғалы, тіл пайда болғалы, тіл туралы әңгімелер әлі толастаған емес. Себебі ол тілдің шуарлығы деген кезіндегі Ахмет Байтұрсыновтардың кезінде де болған, Алаш қозғалысының кезінде де болған. Міне осындай оның алдындағы Бұқар жыраудың кезінде де осы тіл туралы көптеген мәселелер айтылып қалады. Ал енді біз 70 жылдан уақыт Совет үкіметінің қарамағындағы болдықтағы көп жағдайда өзіміздің ана тілімізден айырылып қала жаздадық. Қазақ тілі деген екіншіміз төртінші, бесінші орынға түсіп кетті дағы, орыс тілі бірінші орынға шығып кетті дағы. Көптеген азаматтарымыз, әкелері, шешелері, немерелері қазақ тілін білмей қалды. Осы жағдай бізге өте қатты әсер етті десек болады. Өзі қазақ халқы өте бір сенгіш, аңқылдақ, ақ көңіл халықпыз ғой. Болмаса, мынау тұрған Грузия халқы бізден бұрын Россияға кірген қарамағына. Ал енді Армения халқы да сондай. Ал енді ол Грузия бізден бұрын кірсе де Россияның құрамына, тіпті әрпіне шейін өзгертпей сақтап қалды. Өзінің ана тілін 100% сақтап қалды деуге болады. Ал енді біз сол алдына түсіп шабамыз деп аңқылдап ақкөңілдігіміздің арқасында, егер баламыз орыс тілін білмесе далада қалады, жұмыссыз қалады деген принциппенен осы Түркістанда 90% қазақ тұрса да, осы Түркістанның өзінде балаларын орыс класына беріп, немерелерін орыс класына беріп жатқан жағдайлар болды сол кезде. Міне соның нәтижесін қазір көріп отырмыз. Яғни, тілі жоқ болса, оның ділі де жоқ болады, діні де жоқ болады, және елі де жоқ болады. Дәл сол мәселені мынау ұлы орыс халқы жақсы пайдаланды. Сөйтіп, көптеген адамдарды мәңгүрттікке апаратын алдыменен тілді жоғалту мәселесін өте жақсы пайдаланды. Міне қазір соны көріп атырмыз, қазір егемендік алғанымызға 21 жыл толды, 22 жылға кетеді енді. Ал енді сол кездің өзінде де жағы 70 жылдың ауруынан жазыламай атырмыз. Себебі бізге ауру дендеп бойымызға сіңіп кеткен. Дегенмен, шүкіршілік ету керек, енді азаннан кешке шейін жылай бергенмен тағы болмайды. Қазақ тілі туралы арнайы заң шықты, ол конституцияға жазылды. Онда бірінші Қазақстан республикасындағы мемлекеттік тіл қазақ тілі деп нүкте қойылған. Екінші орыс тілі ұлтаралық қатынас тілі деген.
Сондықтан осы мәселе төңірегінде әрбір азамат, әрбір басшы, әрбір билікте отырған, тіпті зейнеткерге дейін осы заңды іске асыруға аздап болса да әсер ететін болса, біздің тілді жөндейтін кезіміз болды. Біздің жылауымыз көп, айтуымыз көп, қазақ тілі жоқ дейміз, болмай атыр деп айтамыздағы іш жүзіне келгенде осыны асыруға өте бір ынтамыз төмен болып қалады. Ең бірінші бір елбасымыз айтып отыр, Қазақстандағы қазақтар бір-бірімен қазақша сөйлесінші деп. Ал енді халқымыз қазір 11 миллион қазағымыз бар, 17 миллионнан. Оның ішінде мына өзбек ағайынды, Әзербайжан, басқа ағайындарды қоссаң, қазір 12-13 миллионға барып қалдық. Тек славян тіліндегілер ғана болмаса, ал енді солардың бәрі қазақша сөйлейтін болса, бұл тіл туралы проблема болмас еді, өзінен өз жойылар. Осы жерде менің ойымша осы тілдің өркендеуіне бөтен ұлттың өкілдері емес, өзіміздің ұлттың өкілдері кедергі келтіріп отырмыз деп ойлаймын. Жалқасына қажақ қазақ тілінің төңірегінде айттыңыз, негізі мемлекеттік тіл бірінші қазақ тілі. Сол төңіректі ой бөлісіміз деп хабар барысында айтқан жағдайымыз бар. Бір мәселеде сіз мектепте айтып қалдыңыз. Мектептерде қазір балалар қазақ, өзбек болсын, орыс тілінде, орыс пәнін оқытып жатқан жағдай. Соның бәрі өзіміз, емесе Түркістанда анау айтқан орыстар көп емес. Дегенде қалада орыс мектептері қазір үшеу. Біреуі Мағжан Жұмабай, біреуі Некрасов, біреуі Төреқұл мектептері. Осындағы азаматтар сол ертеңгі болашағымызды қарап, біз қазақпыз ғой, мұсылманбыз ғой, қазақ тілін неге бермейміз деп деген ой туындамайды. Екіншіден, жәлді көптеген азаматтар, сіз айтып, әңгіме барысында айттыңыз, мынау зиялы азаматтар осыған барып жүр. Тілге деген жанашырлығын көрсетпейді. Бұған не етердіңіз? Дұрыс, мен сізге қосыламын. Бұның ең үлкені қазіргі кезде көп бұқаралық ақпарат құралдары үлкен мәселелер көтереді. Ұлттық патриотизм деген мәселені. Бұл айналып келгенде намысқа келеді. Көпшілігі ана баламның қамын ойлаймын, ертеңгі күні далада қалмасын деген принциппенен өзінің жағы намысынан айырылып қалғанын білмей қалады. Мен Совет үкіметінің тұсының кезінде де он шақты Құдай берген ұл қыздарым болды. Біреуінде орыс класына берген емес. Орыс класында оқытуға мүмкіншілігім де болды. Алматыда оқытсам да, Түркістанда оқытсам да. Бірақ қазақ тілінде оқысын деген сол кездегі өзімнің ішкі принципімнен айнымай бәрін қазақша оқыттым. Ал енді менің қатар сол кездегі өскен құрбы құрдастарымның көпшілігі балаларын орыс тілінде оқытты. Осы Түркістанда тұрып. Сол мәселе әлі бүгінгі күнге дейін жалғасып келе жатыр десем, өтірік айтпаймын. Шынында да осы Түркістанда тұрып, қасиетті қалада тұрып, өзіміздің баламызды орыс класына беру деген менің еш миыма қонбайтын, түсінбейтін нәрсе. Енді әркім өзі біледі ғой, баласын қалай тәрбиелейді, қалай қояды дегенменен бәрімізді ұйымдастыратын бір негіз болу керек. Ол негіз Қазақстан Республикасының ертеңгі күні. Ертеңгі күні ол тіліне байласты. Біздің республика қай тілде сөйлейді? Егер қазақ тілінде сөйлемей, орыс тілі мен ағылшын тілінде сөйлейтін болсақ, ол келешекте Қазақ республикасы емес, бөтен республика деген атауға ие болып кетуі мүмкін. Тілді жойлады ғой. Тіл жойлады, тілі жоқ мемлекет болмайды. Ол мемлекет біреудің қарамағына өтіп кетеді. Болмаса басқалай жағдай болады, яғни өзіміздің ұлттық намысымыздың жоқтығынан деп ойлаймын. Қазір көптеген жерлерге барамыз, көреміз, Құдайға шүкір деп айтсақ, қазақ тілі аздап болса да өзінің құқығын алып еге болып келе жатыр. Осыған тәуба деу керек. Енді бір 10-15 жыл өтсе асеке, менің ойымша толық бір қазақ тілі өзінің мемлекеттік дәрежесіне еге болады ау деген ойым бар. Оны немен дәлелдеймін мен? Мысалы, жақында ғана осы егемен Қазақстаннан оқыдым, жасалаштан оқыдым. Мемлекеттік қызметке
қазақ тілін білмейтін және жаза алмайтын азаматтар алынбасын дегенді жазған екен. Соның ең соңғы жағына мына жасалаш комментарий беріп қойыпты. Енді мұйымды ауыстырмаса қазақ тілін меңгере алмайым деген Ерлан Ыдырысов қайтып күн көрер екен деп астына сондай комментарий беріпті де. Осыған қарап мен айтам, ол қазақ тілі міндетті түрде, өйткені біздің қазақ еш уақытта өзінің намысын біреуге таптатпаған халық. Жалғыз өзі болса да жауға көксіңгісін өңгеріп кеткен халық, өзінің адамдарын, халқын, елін сақтау үшін. Сондықтан осы мәселе жайлап іске асып келатыр, бірақ жайлап асып келатыр. Енді мына парламентте отырған азаматтардың 99%-тер қазақтар. Өкіметте отырғандар да солар. Ал енді осы азаматтар, егер өзі қазақша сөйлесе, балалары қазақша, немересі қазақша сөйлейтін болса, тіл проблемасы жойылады. Жақында менің Астанада қызмет істейтін бір ұлым бар. Сол реорганизациялар болған кезде, қайта құрып болып жатқан кезде, үш жерге өзінің резюмесін жіберген. Сол үшеуі де шақырып алып, қазақ тілін білесің ба? Және жазаласың ба? Деп жаңағыдай жазудан экзамен алған, сөйтіп үшеуі де шақырған бізге қызметке келгенде. Яғни әңгіменің жөнделе басталған тұрау дейін. Енді келешекте 10 жыл, 15 жылдан кейін қазақ тілін таза меңгермеген адам, қазақ тілінде жаза алмаған адам мемлекет қызмет істей алмайтын дәрежеге жетеді. Сол кезде қазір орыс класына беріп жүрген адамдар бармағын шайнайды деп ойлаймын. Сондықтан ағайындар әрбір нәрсенің тек қана бүгінгі күнді ойламау керек, ертеңгі күнімізді ойлап жұмыс істеуіміз керек. Қазақ тілін меңгерген бала ол орыс тілінде меңгеріп алады. Өйткені қазір бірінші класынан бастап оқыта бастады. Ал енді өте алғыр балалар ағылшын, неміс, қытай тілінде меңгеріп алады. Бірақ өзінің ана тілін ұмытуға болмайды. Егер ұмытатын болса, келешекте ол азамат жұмыс істей алмайды. Мүмкін қарапайым жұмыс істеуі, егін егіп, мал бағуы, болмаса құрылыс салуы мүмкін, ал мемлекеттік қызметтерде істеуі қиын болады. Сондықтан әрбір қазақ, әрбір азамат ертеңгі күні баламның тағдыры қалай болады деп, және Қазақстанның жағдайы қалай болады деп, өзінің намысын оятып жұмыс істеуі керек. Жарылқасынаға қазақ тілді өңірегінде жақсы айтып атсыз. Ол енді өзіңіздің замандасыңыз бар, біздің замандас бар, келешек ұрпақ бар, мүмкін осын тыңдар, қазақ тіліне деген өзінің көңілін аударар дегенде біз рухани астанамыз. Бәрі нәрсе бізден басталу керек. Дін жағы да, өзге мәселелерде біздің осы киелі қасиетті топырақтан болу керек деп ойлаймын. Ал енді өзіңіз білесіз, қазір басқа қалалармен салыстырып айтпай-ақ қояйын. Қалаға туристер келеді, шетелдің азаматтары келеді. Қарап тұрып, жарнамалар, магазиндің көшеттерінің ана атауын көргенде құлап қаласыздайды. Бәрі шетелше. Оны істеп отырған кім? Оны істеп отырған өзіміз қазағымыз. Оның бер жағы басым бөлігі өзбек ағайындар. Олар қазақ тілінде жарнама жазған кезде бір қолдары жазылмай, қисайып қалатындай болады. Неге сол азаматтар Қазақстанда тұрамыз? Біздің өлкеміз қазақ бауырларымен бірге осы күн көріп, ауасын бірге жүртіп, суын бірге ішіп жатырмыз. Бізде бір мемлекеттік тілдің саясатына ауыспаймыз ба деп ойланбай ма? Осы не айтар едіңіз? Мен бұл жөнінде де сізге қосылам. Негізі қай республикада тұрмасын, сол республиканың халқының конституциясын мойындау керек әрбір азамат. Біздің заңымызды мойындауымыз керек. Мысалы, мына Өзбекстанда да біздің 2 миллионға жуық қандастарымыз тұрады. Олар міндетті түрде Өзбекстанның заңын сыйлау керек, құрметтеу керек. Өзбек тілінде сөйлеу керек керек болса олар. Ал енді Қазақстанда тұрған, қазір 100-ден аса 130-дай ұлттың өкілдері бар деп мақтанамыз ғой. Солардың барлығы да біздің Қазақстанның заңын сыйлап құрметтеу керек. Бірінші, өзі, баласы, немересі қазақ тілін меңгеру керек. Бірінші, соларға барынша жағдай жасап, әкеше соған мүмкіншіліктің барлық түрін жасап қою керек. Әгер ондай жасамайтын болса, біздің республиканың заңын мойындамаған болып есептелінеді. Енді сіз айтқан жарнама туралы. Шынында да қасиетті қала деп, Түркістан қаласы деп,
зиярат етіп келіп жатады. Шетелдерден келіп жатады. Жаңағыдай жарнаманы оқыған кезде, олармен бізге, бізде ұяламыз шын мәнді. Себебі олар пір тұтып бізге, Қазақтың рухани астанасы, Түркістан қасиетті қала деп келген кезде, қазақ тілінде емес, жарнаманың бәрі шет тілінде, өзбек тілінде, ағылшын тілінде тұрғаны өте дұрыс емес мәселе. Бұл жөнінде де бірінші жарнама беретін әрбір азамат қай елде тұрғанын алдыменен жарнама берердің алдында ойлану керек. Мен Қазақстан Республикасының азаматы болғандықтан менің қызметім де беріп атқан жарнамам да барлығы мемлекеттік тілде болу керек деген ойда болу керек. Бұл адамдардың жеке өзіне байланысты нәрсе. Екінші, енді Қазақстан Республикасының заңын іске асыратын органдар бар. Мына құқық қорғау органдары бар. Архитектура дейміз, жер қатынастары, кадастрлар дейміз, әкімшілік дейміз. Солардың барлығынан ат қояр кезде міндетті түрде арыз арқылы аналардың алдынан қағаз өтеді. Сол кезде ол кісілер ананы жөндеу керек. Ағайын, сіздің мінеріңіз біздің Қазақ мемлекеттік тілге сәл қайшы кеп тұр. Сондықтан сіздер мұна нәрсені болмайды деп айту керек. Екінші, қай жерге жарнама қоймасын, рұқсатты әкімшілік береді. Өйткені жарнама қоятын жерді белгілейді, оның орнын айтады, мінерге мынандай жарнама қоясыз деп айтады. Сол кезде ол жарнаманың мәтініне сөрдегі рұқсат беріп отқан адам қарау керек. Сөйтіп айту керек, сіздің мына мәтініңіз біздің Түркістан қаласына тұр келмейді. Біз қасиетті қаламыз деп. Егер ондай жарнама қойған болса, тиісті құқық қорғау органдарымен бірлесе отырып, біздің заңымызға қайшы деп алып тастауға болады. Оған енді бұның екінші жағы бар. Мен ақсақалдар алқасының төрағасы есебінде бұнымен көптен алысып келе жатырмын. Енді құқық қорғау органдарына да бұл жөнінде талай рет кездесіп қаламыз, айтамыз. Сонда айтады, әрбір Қазақстан Республикасының азаматының конституциялық құқы бар дейді. Ол әр қайсысы өзінше әрекет етуге қақылы дейді. Бірақ дейді, жарнаманы біз өзімізше барып алып тастауға қақымыз жоқ. Егер сол жарнаманың республика заңына қайшы екендігін, тіл заңына қайшы екендігін дәлелдеп бір адам жазып берсе, біз сол жазу бойынша алып тастауға құқымыз бар дейді. Енді айналып келгенде бұл тағы біздің қазақтарға келіп отыр. Әнердегі отырған басшымыз бар, әншейін көріп жүрген азаматтарымыз бар. Бірінші оның егесін айтып, ағайын, сен Қазақстанның нанын жеп отырсың, суын ішіп отырсың, ал енді мынау жарнамаңыз қалай бұл, алып тастаңыз деп. Егер алмаған жағдайда жаңа құқық қорғау органдарына жазып берсе, бұл енді жан жақты саясат. Бірінші өзімізге байланысты. Екінші жағы жарнама беріп отқан Қазақстан Республикасының азаматы ол. Мейлі қай ұлттың өкілі болсын азамат. Үшінші құқық қорғау органдары, біздің әкімшілік билік саласындағы отырғандардың барлығы қабат жұмыс істейтін нәрсе. Шынында Түркістанда бөтен тілде бірде бір жарнама болу керек, болмау керек. Ал басқа қалаларда мүмкін енді. Ірі қалаларда бірлі жарым кетіп атса. Мына Шымкент қаласының өзі өткен жылы облыстық мәслихатта осы үлкен дау туғызды. Сөйтіп айтты. Мына Шымкенттен кіре бергенде барлықтарыңыз көріп жүргенсіздер, бұрын юлшы дейтін шайхана болатын. Соны қазір жолшы деп өзгертіп қойды. Яғни өзгертуге болады екен. Қазақ тіліне келтіруге болады екен. Ана мега деп жазып қойған жерлердің бәрінің астына үстіне қазақшада атауларын жаздырды Шымкент қаласында. Яғни бұған әрекет ететін болсақ, бұдан біреудің бір жері кеміп қалатын, қисайып қалатын ештеңе жоқ. Бұл Қазақстанның заңын құрметтеу, қазақтың тілін құрметтеу. Қазақ тілі туралы көп мәселе айтылды ғой, Асеке. Мен бір қазақ емес үш ағайынға қатты ризашылығым бар. Ол неміс азаматы Гер Белгард деген, Әзірбайжан қызы Асыл Османова деген, одан кейін өзіміздің ініміз өзбек Разақұл Сатыбалдыұлы Қалмұратов. Осы Қалмұратов қазір парламентте тек қана қазақ тілінде сөйлеп,
қазақ тілін қатты қорғап, қолдап жүрген азаматтың біреу. Жақында парламент сағатынан көрдім мен. Сонда парламентте бұл кісі үлкен мәселе көтерді. Біздің парламент тек қана қазақ тілінде сөйлеу керек. Мемлекеттік тілді іске асыратын біз боламыз. Сондықтан мен өзбек Розахул Қалмұратов тек қана қазақ тілінде сөйлегенде мынау парламентте отырған қазақ ағайындар неге орыс тілінде сөйлейді? Бұл өзінің ұлтынан ұялмай ма? Өзінің сайлаушыларының алдында ұятқа қалмай ма деген мәселені көтерді. Мен жақында ол кісі осы жерге кездесуге келгенде айттым мен маған сөз дегенде. Егер менің қолымда болатын болса билік дедім. Мен Розақұл Сатыбалдыұлы Қалмұратовқа Түркістаннан қоладан ескерткіш қоярам дедім. Қазақ тіліне осынша жаны ашып, тіпті қазақ азаматынан да ары шырылдап жүргеніне мен ол кісілерге өте үлкен ырзашылығым бар деп айтқаным бар еді. Ал енді осы сияқты азаматтар біздің ұлт емес, бөтен ұлттың өкілі бола тұра біздің қазақ елін сыйлағанына бір марқайып қалатын жағдайымыз болады. Себебі ол азаматтар оқыған, білімді азаматтар, ол кісілер заңды жақсы біледі, және қай елде өмір сүріп жатқанын өте жақсы біледі. Соның арқасында қазір міне парламентте қазақ тілін көтеріп жүрген Розақұл Сатыбалдыұлына мен өте үлкен рахметімді айтамын. Жақында кездесіп қалғанда айттым мен. Парламентте ішінде кездескенде айттым. Реке, сізге біз қазақ халқы өте үлкен ырзашылығымыз бар. Сіз қазақ тілін міне жақында ғана осы алдында ғана парламентте осындай мәселе көтердіңіз. Біз соны көріп қол шапалақтап марқайдық дедім. Сөйтіп ем, жаққа дұрыс деді, шын мәнді егер қазақ депутаттарының бәрі қазақша сөйлейтін болса деді, тілдің проблемасы жойылады деді. Оны мен анық біліп сезіп отырым деді. Бірақ келешек қазақ тілі, сондықтан мен оны айта беремін, бірақ осы жақында ғана айттым, мүмкін бұның нәтижесі шығатын шығар деген әңгімені айтты. Сондықтан осы сияқты азаматтардың саны көбейсе, жаңағы өзбек ұлтының ішінен де, орыс ұлтының ішінен де осындай азаматтар шығып, қазақ тілін шырылдап, қорғап, қазақ болмаса да өздері, ұлты бөтен болса да, конституциямызды қорғап, тілімізді қорғап, бүкіл жаңағы қазақтан басқа ұлттарда өзінің балаларын қазақ тіліне беріп, қазақшаға үйретіп жатса, онда құбақып болар еді, нұр үстіне нұр болар еді. Сондықтан мен сізге 100% қосылам, бұған әр қайсымыз атсалысуымыз керек. Тек Асан Оспан емес, тек ақсақалдар алқасы емес, барлық азаматтар қабат атсалысса болады. Біздің ақсақалдар алқасы бұл жөнінен үлкен белсенділік танытады. Өзіңіздің хабарыңызда бар, көзқарасқа да келеді. Айтады, құқық қорғау органдарына да айтқан жағдайларымыз бар. Міне осы мәселені жалғастыра берсек, Құда қаласа деп айтайық, табысқа жетеміз. Ал енді біраз мәселені айттық. Жаңында қазақ тілі мемлекеттік тілде екенінде көрермендеріміз бізден де жақсы біледі. Алайда біз қазақ тілі төңірегінде ұйымдармен бірлесіп рейдтерге де шығып жатқан жағдайымыз бар. Біреулер тыңдайды, біреулер тыңдамайды. Осы мәселеде бізде қаланың қазақ тілі қоғамы бар. Оның бір жағында ономастикалық комиссиямыз бар. Оның бір жағында мәдениет тілдерді дамыту бөлімі бар. Осы кісілер арқылы осы мәселені ары қарай жалғастырып, сіз айтқандай құқық қорғау органдарына кемшілік жіберген жердің атын атап түсіністіріп десе болады ғой. Бұған да сізге мен 100% қосыламын. Себебі қоғамдық ұйымдар деген қазір мемлекеттік емес ұйымдар деген әжептүру қақысы бар ұйымдар. Оның айтқанын билік тыңлайды. Ал енді сіздің айтып отырған қазақ тілі қоғамы міндетті түрде осы мәселені аралап, қарап, өйткені арнайы қоғамдық ұйым ғой. Соны жасап, жаңағы тиісті органдардан қағаздарын құқық қорғау органдарына жазып беріп отырса, бұл үлкен әсер болады. Ол тек бізде қоғамдық ұйымдар көп. Бірталай жастардың өзі 5 қоғамдық ұйым бар, жастардың өзі. Солардың бәрін қазақ тілі қоғам ұйымдастыра білу керек. Біздің ақсақалдар алқасы да бұл мәселеде өзінің шама шарқынша, өзінің жарнасына лайық жұмыс істеп жатыр.
Ал енді жаңа қазақ тілі қоғамы да осы мәселеге қатты араласу керек. Ал енді ол қоғамды басқарып отқан азаматта қазақ тіліне жанашытын азаматтың біреуі. Бірақ оның нәтижесі болу керек. Жанашу бір бөтен. Ол бәріміздің жанымыз ашиды. Үйде отырған азаматтардың да жаны ашиды. Бірақ соны іске асыратын ең үлкен Түркістанда қоғамдық ұйымның біреуі қазақ тілі. Сол да өзіне жарнасына лайықты жұмыс жасау керек деп ойлаймын. Енді келешекте бұл мәселенде ол қазақ тілі қоғамы қолға алатын шығар деп ойлаймын. Егер әлігімей атқан жер болса, болмаса бір жағдай оңбай жатқан жер болатын болса, кез келген қоғамдық ұйымдарға қосылуға егер бізге ұсыныс жасайтын болса, біз бірлесіп қимылдауға дайынбыз. Енді бүгін хабарымыз сол жөндегі қалалық қазақ қоғамының төрағасы Дүйсекеев ағамыз тыңдап отқан шығар. Тыңдамаса өзге тыңдаған азаматтар осы болсын жеткізер. Дегенде осы қазақ қоғамы бас болып өзгелер со қосшы болып жатса, қазақ тіліне деген жанашырлық ерекше сезілетеді. Оның бер жағында рухани астанада тұрып жатқандықтан біз қазақ тіліне әлде болса ерекше көңіл бөліміз қажет деп ойлаймыз. Жалқасын аға біз бір қазақ тілі төңірегінде, мемлекет төңірегінде терең ой бөлісіп, өзіміздің ой пікір көзқарасымызды білдірдік. Сіз енді ол жанды азамат ретінде қазақ тілі төңірегінде жақсы айттыңыз. Оны енді өзге де біздің азаматтарымыз бұны қолдайды ғой деп ойлаймын. Ал енді бір хабар төңірегінде көптеген ойларды айтып шығуда мүмкін емес. Өйткені телеарнаның шектеулі уақыты бар. Амандық болса алдағы бір хабарларда осы қазақ тілі төңірегінде тағы да ой бөлісіп, біздің осы көрермендерімізді осы мәселеге жұптастырып, ұйымдастырып жатсақ деген ниет бар. Оның бер жағында ақсақалдар алқасындағы өзіміздің қарияларымыз осы төңіректе жанашырлық білдіріп айтып жатқан жағдайы да бар. Оны біздің көрермендеріміз жақсы біледі. Мен енді сізге көптен көп рахмет. Біздің өтінішіміз бойынша келіп осы тақырыпта кең көлемде ой бөлісіңіз, пікір айттыңыз. Енді сіздің отбасыңызға жақсылықтар тілейміз. Өміріңіз ұзақ болсын. Ел үшін қызмет ету әрбір саналы азаматтың, оның үстінде ұлтжанды азаматтың парызы әлі қарызы. Ал қадір көрермен, осымен бүгін хабарымызды аяқтаймыз. Қош сау болыңыздар.